Мамырдың 8 күні Астана қалалық әкімдігінде қоғамдық тыңдау болды. Қоғам белсенділері, әкімдік қызметкерлер және автобус парктерінің басшылары қатысқан жиында 1 маусымнан бастап қоғамдық көліктегі бір реттік жол ақысын қымбаттату жайы айтылды. Астана қаласындағы қоғамдық көліктегі қызмет сапасын арттырған дұрыс. Ол үшін такси мен экспресс маршруттардан өзге транспорттарда ортақ төлем жүйесін жасау керек. Осыған орай қоғамдық көліктердегі бір реттік жол ақысын ересектер үшін 100, балалар үшін 40 теңгеге көтеру керек. Қоғамдық тыңдау 7 мамыр отан қорғаушылар және 9 мамыр жеңіс күні мерекесіне орай берілген демалыс күндері өтті. Сондықтан бұл жиынды астаналықтар аңғармай қалды. Десе де сол күні белсенді Асхат Рахымжанов серіктерімен бірге тыңдауға қатысып, мәселеге наразылығын білдірген. Ал бүгін ол баға өсіру негізсіздігін айтып, Астана қаласы әкімінің атына хат тапсырды. В зависимости от ответа, вообще-то планируем мы еще подавать заявление. Жауаптан өзге біз табиғи монополияларды реттеу агенттігіне, қаржы полициясына және бас прокуратураға арыз жазуды жоспарлап отырмыз. Олар мәселені назарға алуға жет. Біздің есебіміз бойынша жол ақының 100 теңгеге дейін қымбаттауы астаналықтардың қалтасына салмақ түсіреді. Вот эта вот норма 100 теңге за проезд, оно ухудшит социально-экономическое положение наших получается граждан Астаны. Әкімдік және автобус парктерінің өкілдері Астана қаласында жолақының құны 2008 жылдан бері өспегенін айтты. Бүгінде елордадағы жолақы 60 теңгені құрайды. Егер баға 100 теңгеге жететін болса, онда автобус билеті бірден 66%-ға қымбаттамақ. Ендеше күніне 2 мәрте автобусқа отырған қарапайым жолаушының айына қанша ақша жұмсайтынын есептей беріңіз.